Assalamualaikum, ardaqta qayın, qayırlı taŋ, taŋ nurlu bolsın körürmen, özleriñizbe taŋatpay. Tikili efirde kezdeskenimizge quwanıştımız. Endişe akbaratlı sazda selim Semey bağdarlamasın bastaymız. Bugünkü bağdarlama jürgüzüşleri men Azamat Kelimbek jene äriptesim Sayagül Semeyhan. Qayırlı kun qımbatlı körürmendir, bugünkü kündiriñizge tolıq aytabız men sätlik tilei otırabız. Özümizimizdi bastaymız. Adettegide selim Semey taŋğa akbarat sazdı bağdarlamasında tek tanımdı akbarattar, qızıqtı oqiğalardı özleriñizge ısınatın bolamız. Al bugünkü kün kündizbede 20-şı qırkıyık. Bugünge arnalğan awa rayı bolşamı qanday eken? Birge bileyik. 20-cı kırkıyöktegi awa rayına boljam. Oblısımızdın barlıq öñirlerinde kün aşık. Abay audanında kündüz 23, tünde 10 gradus jılı. Aksuat audanında kündüz 26, tünde 11 gradus nölden joğara. Ayoğuz audanında kündüz 28, tünde 9 gradus jıllıqtı görsted. Besqarağay audanında kündüz 27, tünde 13 gradus kadın joğarlayd. Baradülük ауданында күндіз 25, түнде 11 градус жылы. Жарма ауданында күндіз 26, түнде 9 градус жылылықты көрсетеді. Көкпекті ауданында күндіз 27, түнде 11 градус жылы болады. Ыршар ауданында күндіз 32, түнде 18 градус ыстық. Курчатов қаласында күндіз 27, түнде 13 градус нөлден жоғары. Семей қаласында күндіз 27, түнде 13 градус жылылықты көрсетеді. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бірінші сағатымыздың тақырыбы өнерлінің өрісі кең. Студияға жайғасқан мейманымызбен таныс болыңыздар. Қаршыға Елтан әнші. Қош келдіңіз Қаршыға. Қош көрдік. Шақырғандарыңызға рахмет. Өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Жалпы көңіл күй қалай? Көңіл күй керемет. Тамаша. Енді алғашқы сақырымыз өнерлінің кең. Жалпы ән жолдарыңыз деп танысып жатырмыз. Жалпы осы ән өнеріне, жалпы өнер ортасына неше жастан қашан келдік? Өнер ортасына 2007 жылы. Мен оңға дейін бала кезден спортпен айналыстық. 2007 жылы алғаш қолыма микрофон алып, қазіргі Ақсу ауданы Көкжыра ауылында туған ауылымның сахнасында алғаш сол жерде тұсауым кесілді өнерде. Оған бір себепкер болған әкем. Бойымда өнердің байқап, сол ауылдың сахнасына ән айтқызып, сол жолға салған. Енді жалпы өнер ордасында жүргеннен кейін отбасыларыңызда өнерге жақын бар ма? Жаңа әкем өзі себепкер болды. Әкем ол кісі тренер. Қазақша көрсен, самбодан, дзюдодан оқушылар дайындайды. Ауылда әлі күнге дейін талай әлем чемпиондарын дайындаған. Басында спортқа бау болды. Кейіннен бойыма өнерді байқап, өнерге жібергеннен кейін енді әкемнің туған ағасы бар. Атам деймін өзім. Аят деген сол кісі ақын, әнші. Күйші сазгер сол кісіден тарады деп ойлаймын мен. Ал әке шешем бұлай ән айтпайды. Иә. Енді Қаршыға мырза жалпы өзіңізді үлкен сахналардан, үлкен мерекелік концерттерден өте көп байқап жатамыз. Осы әндеріңізбен расымен де қазір енді расымен де енді бір сауал қойғым келіп отыр. Осы үлкен сахнаға қашан қадам бастыңыз? Үлкен сахнаға 2016 жылы Жас қанат ән конкурсына қатыстым республикалық Астанада. Ең алғашқы үлкен сахнаға басқан қадам сол болды. Оғанға дейінгі мынау өзіміздің қалалық, ол кезде Шығыс Қазақстан облысы Өскеменде конкурстар қатысып жүрдік. Сол іріктеуден өтіп, Астанадағы алғашқы үлкен сахнам сол Жас қанат болды. Ән байқауы. Жалпы жетістіктеріңіз туралы айта кетсеңіз. Жетістік басында сол талай конкурстарға жүрдік, қатысып, Жас қанатқа бардым. Ол жерде орын алған жоқпын. Бірақ тәжірибе жинап, мықты-мықты әншілерді көріп, одан кейін де Алматыда өзіміздің Тарбағатай ауданында Тарбағатай жұлдыздар деген конкурс болған. Ол енді үлкен халықаралық. Ол конкурсқа қатысып бірінші жыл дипломат болдым. Одан кейін неге маған осылар сияқты жеңбеске неге бірінші, екінші, үшінші орын алмасқа деп өзімді қамшылап дайындалып, бір жыл дайындалып, келесі жылында сол халықаралық Тарбағатай жұлдыздар 2017 жылы чемпион болдым. Содан кейін конкурсты қойдым. И былай концерт, той ауысты. Жалпы жаңа өзің сөзіңіздің басында спортқа да жақын болдым, және өнерге де жақын болдым деп жатырсыз. Осы екеуінің қайсысы сіз үшін қиынға соқты? Қиынға соққан енді оңай нәрсе болмайды ғой екеуі. Өнерде үлкен күрес. Әрине. Иә. Өнер мен спорт егіз. Егіз ғой енді. Спортта да жаңағы мен мықтым деп айта алмайсың. Үнемі дайындық үстінде жүру керексің. Бір жол ұтсаң, бір жол ұтыласың.
Onun özü bir kızığı var. 14 yıl görüsüm ben de. Şimdi jalpı Karşıgan Mırza. Şalpı ənişsiz. Hazır olsa ən jolunda kizmet etip jatırsız. Egizgi mamandık kanday? Egizgi mamandık mı? 2009 yılı mektep tavalların bitirip ауылында, көк жолунда. Семейге келдим. Семейге келгенден кийин Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетіне түстім. Ол жерде 4 жыл оқыдым. 2,5 жыл военна кафедра оқыдық Өскеменде. Одан кейін 1 жыл жүріп, келесі жылында Астанада қаржы полициясы бар ол кезде. Сол қаржы полициясына екінші высшы дейді ғой, соған барып 1 жыл оқығаннан кейін қаржы полициясы жабылды. Одан кейін дальше не істейміз таңдау тұр менде. Аргайта органда полиция қызметкері болғы болды. Бірақ менде жаңағы юридический диплом бар, военный билетім бар, лейтенант запас. Ан жақта да бітірсем, соны аламын, соны ойланып, ойланып бір апта оқыдым да. Сон өз еркіммен заявление жазып оқудан шықтым. Одан кейін Лүпіл деген әнді жазып Алматыда. Сөйтіп-сөйтіп өнерге қайтадан келдім. Қазір Аллаға шүкір барлығы өзіме ұнайды осы өмірім. Жалпы қазір өзіңіздің авторлық қанша әндеріңіз бар? Авторлық 20 шақты ән бар, оның ішінде айтылып жатқаны бар, айтылмағаны бар. Нақты айтып жүргенім қазір бір 5-6 ән айтып жүрмін. Кеңінен таралғаны қайсы? Кеңінен таралғаны Лүпіл. 2015-те жаздым, кейіннен міне бұл 2021 жылы қайтадан жаңарттым. Қазіргі заманға лайықты қып, жаңа звуктармен, жаңа аранжировкамен дауысымды қайтадан жазып тараттым. Оны ол әнге бір тойда құда шығып аяқ асты билейді. Сол биімен таралып 2,5 миллион просмотр жинады YouTube-та. Сол арқылы, сол Құданың биі арқылы әнім танылды. Одан кейін TikTok-тағы қыз кеше ғана шыққан Шекерім деген әнім жақсы өтіп отыр осы бір аптаның ішінде. Тамаша. Енді жалпы осы ән болғанда хит болу үшін қазіргі таңда не қажет деп ойлайсыз? Жалпы әнді хит қылу үшін. Қазір ұқпайтын болдық қой. Түсінбей қалдық. Енді жалпы көрермен не қажет екенін білмей ме? Енді қалай айтсам, кезінде жүрекпен тыңдаса, қазір ритммен тікілдеп тұрса болды деген сияқты. Енді қайсы хит болатынын білсем, сразу жазар едім, әлі өзіміз түсіне алмай жүрміз. Көрермен әртүрлі бағытта. Сіз қаншалықты мәтінге мән бересіз? Мәтінге енді қалай болса солай шығармаймын. Қарай, мен талай ақындардың ортасында өстіп, өзім ақын болмасам да, сөзін жазғызам, оны сразу шығара салмаймын. Әртүрлі ақындармен ақылдасам, жіберем, қарап беріңізші деп ішінде. Және енді мен өзім ақын болмағаннан буыны, не болса бір сөз дұрыс болмай қалуы мүмкін, ол бізге көрінбейді. Сондықтан ақылдасам. Қазіргі өзіңізбен қатар шығып жатқан әндерге, жалпы әншілерге көзқарасыңыз қандай? Қазір енді бәріне жақсы деп айта алмаймын. Өйткені дұрыс жүргендер бар. Сөзге мән бермей әртүрлі боқтық сөздер де болды. Кей кезде ана жылдары шу болып өздеріңізді білесіздер. Сондықтан негізі сөзіне мән берген дұрыс қой. Қалай болса да. Өйткені балалар, бауырларымыз бар, сол үлкендер қарап еліктейді. Өзімізде кезінде талай үлкен ағаларымыз өнердегі Музартқа қарап мысалы үшін солар қарап еліктеп бой түзіп өстік қой. Сол сияқты өзіміздің інілеріміз бар арттан келе жатқан. Сондықтан дұрыс дүние жазған жақсы ғой. Дұрыс дедің. Хит боламын деп бір күнде боласың, ертеңінде өшіп жатсаң жаман да. Әрине. Жалпы ұзақ жолды, ұзақ еңбекті қажет етеді ғой жалпы ән саласында, өнер саласында. Енді өзіңіз сүйіп тыңдайтын әншілерге тоқтала кетсеңіз. Өзім Музарттың да өстім. Бала кезде енді қазақша әндер көп болмаған кезде, дамымаған кезде біраз тыңдадық, Бүркебаевты, шетелдің әншілерін. Одан кейін өзім ән айта бастағалы сол қазақтың әншілерін тыңдадым. Музартқа еліктеп біз топта болғанымыз кезінде, студент кезде. Мен Сәкен, мен Мейрамбектің деп таласқанбыз. Сондай кездер болған. Кейін өзіміздің жолымызды тауып, өзіміздің стилімізді қалыптастырып келе жатырмыз. Жалпы әндеріңізге сараптама жасайсыз ба? Салыстырып. Жасаймын. Мысалы, биылғы жазып саған әнім келесі жылы, одан арғы жылы мысалы үшін ұнамай тұрады. Ана жерін бүйту керек, мына жерін сөйту керек деген сияқты. Ол жыл сайын дамисың ғой. Әрине. Салыстырасың әндеріңді. Жалпы қазіргі уақытта енді бұрын естіп жататынбыз осы өнерпаздардан жалпы бір әнді шығару үшін және сол әнге клип түсіру үшін қыруар қаржыны қажет етеді деп. Енді қазіргі таңда қалай
Өзіңіз қыруар қаржыны қажет ете ме шығарып жатқан әндеріңіз бен бейне клиптеріңіз? Әрине. Ол біраз ақша тұрады. Бір әннің жазудың өзі кем дегенде 1 миллион болса болады. Оның жаңағы одан кейін түсіретін бейне клипі бар. Бейне клип таңмес бөлек. Оның раскруткасының әңгімесі бөлек. Әрине. Енді ол қазір мен асабалық қызмет атқарам, тойға шығам, соны жинаймыз, сол. Өнерден алып өнерге саламын ғой, байша айтқанда, ешқандай спонсор не емес. Оның жаңағы композитордан ән сатып аласың. Сатып аласың, одан кейін ақынға барасың. Тегін дүние жоқ, қазірдің ақшасын бересің. Аранжировкасы бар. Дұрыс айтасыз. Дауыс жазасың, оны өңдейсің. Барлық өткеннің сведение деген ұғым бар. Әрбір звукты тазалап, бір-біріне мешать етпейтіндей сыңғырлатып шығаратын. Сол дүниенің өзі біраз ақша тұрады. Оған бермесең әнің бір жерде сапасыз, бір жерде средний әртүрлі шығады. Сондықтан сведениесін жасатасың. Одан каждый сайттың өзінің ақшасы бар. Клип беретін болсаң одан да қымбат. Қанша клип түсірілді? Клип, 5 клипім бар. Тойды мәселесіне айналды. Бізде жиі көріп отырамыз клиптеріңізді. Бағдарламамыздың алғашқы сағатында өнерлінің өрісі кен тақырыбында ой өрбітіп отырмыз. Студия қонағы Қаршыға Илтан, әнші. Бүгінде жастар арасында жалпы талғам биік көрерменнің көзайымына айнала білген әнші десек артық емес. Жақында жаңа авторлық әніңіз тағы да толықтай қатары сол авторлық әнге тоқтала өтсеңіз. Әннің аты қандай? Әннің аты Шекерім. Әні Зарлы Қамбар Алиев деген қырғыздық азамат. Сөз Асхат Сүйіндік, өзімнің біраз әндерім сөзін жазған ағамыз. Аранжировкасы Паша Али, сведениесі Валек Тақпайқи. Бұл қырғыздың әні негізі. Бекжан Темірхан деген алғашқы орындаушысы. Содан көріп, енді бұлай әнді бірден бұлай рұқсатсыз алып айту деген. Менде жоқ, бірден хабарласып рұқсатын сұрадым. Ол айтты, осындай осындай ақша тұрады, бер алсаң айт деп. Соны келісіп, ақшасын жіберіп, болмаған рұқсатын беріп, видеосын түсіріп, қазақстандық әнші бауырыма бердім, орындай бер деп. Содан рұқсатын берді, аранжировкасын бір 3 сағатта ма, 4 сағатта ма, солай жасап берді. Негізі басқа әндеріме күтетін бір апталап, 10 күн аранжировка күн, 2-3 сағатта жасап берді. Дауысым жазып жібердім, өңдеуіне, сведениеге. Бір күнде ертеңінде уже дайын болды, сайтқа салдым, солай тез болып кетті. Көп әндерін жаңа сөзін күтетін, сөзінде бір 15 минутта жазып берді. Тамаша. 15 минутта жазып берді. Әннің шығуына тұрды. 2 күнде шығып кетті ғой. Не туралы ән? Не туралы, иә. Қант туралы десең, шекерім. Қанттың қымбатшылығына байланысты ма? Шекерім деп, тәттім деген әңгіме ғой. Махаббат туралы ән. Махаббат туралы. Көңілді ән. Көңілді ән, билейтін ән. Енді Қаршыға мырза жалпы өнер саласында жүргеннен кейін расымен де гастрольдік сапар көп. Түрлі қалаларда жүресіз, жаңа той саласында да қызмет атқарам деп жатырсыз. Оның өзінде де көптеген жерлерде қызмет атқарасыз. Жалпы отбасыға көңіл бөлу. Соған тоқталсаңыз. Вот бірінші түрде менде отбасы ғой, әрине. Отбасы үшін дейсіз ғой, сол бар. Отбасыма, отбасы үшін ғой. Балашаң қамығы бар. Ал енді кішкентай балапандарыңыз тәрбиелеп жатсыздар, үлгілі отбасысыздар. Жалпы кейін балалардың осы өнер саласына келуіне өзіңіздің жолыңызды болса, иә, мындай ой бар сізде, немесе жоқ, бұл өнер жолы ауыр жол дейсіз бе? Жоқ, өнерде бола берсін. Ұнайды өзім. Өзіңіз арнайы тәрбиелейсіз үйде? Тәрбиелеймін, алла бұйыртса. Асыл деген тұңғышымыз 5 жаста. Садикта балабақшасын аралығында, кішкенте 3-4-5 жас аралығында конкурсқа қатысып, былтыр жеңімпаз болды Астанада, үлкен Қазақстандық конкурсында. Ақындап ән айтады, ұлым бар, кенже. Ол да ақындап, ол да бөлем айтады. Бірақ бірінші күреске берем, содан әнші болады деп ойлап отырмын. Енді алдағы жоспарларыңыз қандай? Енді алла бұйыртса осы ақырғы жаңалық Шекерім, соны біраз халыққа көбірек танытып, айналдырып. Қазір де жаман емес, жақсы келе жатыр.
Тамаша. Енді Қаршыға Мырза жалпы өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Енді дәл қазір қымбатты көрермен Қаршыға Мырзаның әдемі, әсем, жаңа ғана талқылап отырған шекерім, тәттім дейтін әдемі әуезді өздеріңізге орындайтын болады тікелей эфирде. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Қаршыға Мырза, айтар көрермендеріңізге тілегіңіз болса, мархабат. Құрметті Семей арнасының көрермендері, вақыттарыңыз бөліп көріп отырғандарыңызға рахмет. Барлықтарыңызға бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын. Денсаулық тілеймін. Ғұмырлы болыңыздар. Ассаламу алейкум, Аллах жұрты, армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы күн, қымбатты көрермен, өздеріңізді тікелей эфирде көргенімізге қуаныштымыз. Экран алдына жаңадан жайғасқан көрермендеріміз болса, біз екінші сағатымызды бастаймыз. Иә, қымбатты көрермендер, әдеттегідей Сәлем Семей таңғы ақпарат сазды бағдарламасында тек қызықты ақпараттар, танымды сұхбаттарды өздеріңізге ұсынатын боламыз. Ал бағдарламамыздың екінші сағатын бастамас бұрын 20 қыркүйекке арналған ауа райы болжамымен танысып алайық, кейін жалғастыратын боламыз. Иә, бізбен бірге болыңыздар. Синоптиктер не дейді екен, бірге назар салайық. Прогноз погоды на 20 сентября. Во всех регионах области ясно. В Абайском районе днем плюс 23, ночью плюс 10. В Ахсуате днем 26, ночью 11 градусов тепла. В Аягузе днем синоптики обещают плюс 28, ночью плюс 9. Бескарагае днем 27, ночью 13 градусов тепла. В Бородулихе днем синоптики прогнозируют плюс 25, ночью плюс 11. В Жарминском районе днем 26, ночью 9 градусов тепла. В Кокпекте днем 27, ночью 11 градусов со знаком плюс. В Урджаре днем 32, ночью 18 градусов тепла. В Курчатове днем плюс 27, ночью плюс 13. В Семее днем синоптики обещают плюс 27, ночью плюс 13 градусов.
Ауырай болжаммен таныс болсақ, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі қозғалып отырған тақырыбымыз, қымбатты көрермен, өздеріңіз білетіндей, 1-қыркүйек күні мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлы өз халқына жолдауын жасаған болатын. Бүгін сол жолдауда туындаған бірқатар міндеттерді талқылайтын боламыз. Соның ішінде заң үстемдігін орнықтыру. Студияға жиналған мейманымызбен таныс болыңыздар. Мұхтар Бақтыбеков, заңгер. Қош келдіңіз аға. Көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді жалпы ел болып, халық болып баршамыз 1-қыркүйек күні мемлекет басшысының жолдауын күттік. Енді осы жолдауға айтар пікіріңізді білсек. Бұл жолда өте жақсы, тамаша. Әрқашан жаңалықты қуана қарсы аламыз, жаңа бастамаларды. Қоғамды жетілдіруге байланысты жақсы идеялар, қоғамдағы дамуға қажетті жақсы бір нормалар, мәселелер көтеріліп жатса әрдайым ол қоғамның үздіксіз даму процесі екендігін көрсетеді. Сондықтан біз әлемде жаңағы терезесі тең болатын алдыңғы қатарлы ел болғымыз келсе, өзімізді қамшылап жаңа тапсырмалар қойып, әр күнімізге жаңа міндеттер қойып, осы жолдау сияқты жаңағы президентіміздің қойған тапсырмаларын анықтап алып, ары қарай соны жүзеге асыруға күш салуымыз керек. Өте жақсы қарсы аламыз, қолдаймыз әрқашан. Әрбір азамат, әрбір адам өзі де осыған жеке атсалысу керек шамасы келеді. Жалпы жолдаудың ішінде заң үстемдігін орнықтыруға ерекше тоқталды. Осыған тоқтала кетсеңіз. Заң үстемдігі бұл қоғамның бірден бір ең басты қағидасы. 20-шы ғасыр жалпы адамзат өркениетінің басты міндеттерінің бірі ол заң үстемдігі болды. Заң үстемдігі дегеніміз қоғамдағы адам құқықтары мен бостандықтарын қорғалуы. Әрдайым мемлекетте мемлекет, қоғам, адам, азамат деген нәрселер, құндылықтар өз ара бір-бірінің арасында бір гармонияны іздейді. Сол гармонияда осы бірден бір олардың арасын үйлестіретін, өз ара дамуды бекітетін осы заң. Сондықтан заң үстем болған қоғам дамиды, адам мен азаматтардың құқықтары қорғалады, легитимді билік қалыптасады. Сондықтан заң үстемдігі қазіргі жаңағы зайырлы мемлекеттің, демократиялық құқықтық мемлекеттің бас үстемдігі болу керек. Бірқатар мәселелер енді қозғалды, енді мемлекет басшысы өзінің ұсыныстарын білдірді. Оның ішінде барлық судьялардың мәртебесін теңестіру керек деген бір өзінің нұсқаулығын айтқан еді. Бұған ойыңызды білсек. Иә, енді жаңа заң үстемдігі деп отырмыз ғой. Сол заң үстемдігінің бірден бір қамтамасыз ететін институт ол осы сот төрелігі, судьялар. Сондықтан осы үстемдікті қамтамасыз етуде сотымыз, судьямыз тәуелсіз болу керек. Иә. Біздің қоғамда әрине жетістіктеріміз көп, бірақ әлі де қоғам бір орында тұрмайды. Күнделікті бір тапсырмалар, мемлекеттің жаңа бір деңгейіне көтерілгенде жаңа бір мақсаттар қажет етіледі. Соның бірі әлі де сот саласындағы тәуелсіздікті қамтамасыз ету барынша. Ол судьяның шешім шығаруды сырттан, мемлекеттік органдар тарапынан, басқа да жаңағы лауазымды тұлғалар тарапынан ықпал ете алмау. Судья тек қана заңға бағынып, конституцияға бағынып, әділдік тұрғысынан, ақиқат тұрғысынан, теңдік тұрғысынан шешім шығара білу керек. Сондықтан қазіргі кезде басты ұсынып жатқан осы сот төрелігінің, сот билігінің мәртебесін әлі де бізге қоғамда көтеру керек. Көптеген мәселелер бізде заң үстемдігі тұрғысынан, құқық үстемдігі тұрғысынан шешілмей жататын болса, ол қоғамға салқынын тигізеді. Сондықтан әлі де президентіміз осыны қойып отыр, осы міндеттер әлі де іске асу керек. Соттардың, сот билігінің тәуелсіздігі, олардың жаңағы атқару билігі заң шығарумен бірдей тең дәрежеде тұрып, және өз қызметіне ешқандай араласуға жол бермеуін қамтамасыз етуіміз керек. Сондықтан қазіргі кезде жаңа нормалар шығарылу керек, заңдарда біраз өзгерістер болу керек. Барынша сот төрелігін қамтамасыз ететін, олардың тәуелсіздігін қамтамасыз ететін механизмдерді, институттарды біз қосуымыз керек. Ол ең бастысы соттың жаңағы қызметіне, шешім шығаруына араласпауын қамтамасыз етуіміз керек.
Жалғастырамыз қымбатты көрермен. Бүгінгі қозғап отырған тақырыбымыз жалпы қазіргі қоғамдағы өзекті мәселе және осы бір мәселеге мемлекет басшысы да айрықша тоқталған болатын. Заң үстемдігін орнықтыру. Студияға жайғасқан мейманымыз тағы да естеріңізге сала кетейік. Мұхтар Бақтыбеков заңгер. Қояр сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Біз сіздердің жауаптарыңызға жауаптарыңызды қабылдауға әрдайым дайынбыз және жауап беруге дайынбыз. Ендеше Мұхтар мырза тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Осы жолдауда айтылғандай, әділ сот төрелігін орнықтыру. Осыған тоқталсаңыз. Я бұл әрқашан өзекті әділ сот төрелігі. Барлығы осы сотқа байланысты. Қоғамда заңды сөйлететін, қоғамда кез келген құбылыстарда баға беретін, соңғы нүктесін қоятын, әділдігін айтатын. Сондықтан біз жаңағы жолдаудың негізінде болсын, жалпы әрқашан осы әділ сот шешімдері шығатын қоғамның деңгейінде жұмыс жасай беруіміз керек. Ол үшін жаңағы кәсіби соттардың жүйесін қалыптастыруымыз керек, соттардың біліктілігін арттыруымыз керек, соттарға шешімдерін қабылдауына байланысты тәуелсіз шешімдер қабылдайтындай жағдай жасауымыз керек. Әлеуметтік қамсыздануы судьялардың ол материалдық жағдайы деген сияқты мәселелер де болу керек. Сонымен қатар жалпы қоғамдағы оғанға дейінгі заңдардың сапалы жүйесін қамтамасыз етуіміз керек. Мүмкін ол сотқа жетпей ақ ол даулар өзінің заң деңгейінде, мемлекеттік органдар деңгейінде шешілуі мүмкін. Сондықтан әрине біз әрбір азаматтың ол конституциядағы ең басты құндылығы кез келген мәселені заң арқылы, сот арқылы шешуге. Бірақ сонда да сотқа дейінгі мәселелерде де біз қоғамда заң жүйесін, инфраструктура жүйесін қалыптастырсақ, ол жаңағы сотқа жетпейтін, шешілетін, жақсы шешілетін мәселелер болады. Ал енді сот бірден бір осы қоғамды түзейтін нәрсе, ол заңның кемшіліктерінде сол сот арқылы қарау кезінде дұрысталады. Қоғамдағы заңның жүзеге асуы кезіндегі де қиындықтардың бәрінің жүйесін, тәжірибесін қоятын соттар. Сондықтан қазіргі күнде ол жаңағы тек қана қазіргі күнде емес, болашақ күнде де осы әділ сот төрелігінің болуы мемлекеттің тұрақтылығының бір кепілі, қоғам тұрақтылығының бір кепілі. Ол үшін маңызды мәселе жаңағы айтып отырған сот билігінің жүйесін сапалы түрде құра білу керек, өзге билік тармақтарымен тең дәрежеде болатындай. Одан кейін кәсіби судьяларды мықты, сапалы сот жүйесінде әділ шешімдер қабылдай алатын объективті, жоғары жаңағындай моральдық құндылықтық талаптарын мықты ұстайтын соттардың, судьялардың кәсіби жүйесін, кадрларын қалыптастыруымыз керек. Бұл салада көптен бері соттық құқықтық реформалар жүріп жатыр. Кейінгі кезде судья болу үшін қаншама қатаң талаптар бар. Оның ішіндегі моральдық құндылық талаптардан бастап, жеке кәсіби заңдарға тәжірибе мәселесіне қатысты талаптар қойылып, емтихандар, арнайы жаңағы дайындықтан өткен судьяларды біз сот жүйесінде жаңағы сот жүйесіне әкелу мәселелер қойылуда. Жалпы қазір біз сот жүйесін әділ деп айта аламыз ба? Әрине оны әділ деп айтуымыз керек. Өйткені әділ болмаса қазір күнде қоғамда бізде көптеген мәселелер азаматтар қанағаттанбайтын еді. Әрине әділдіктің жаңағы талап қойып отырған адам жауапкер үшін әркім өз жағынан әділдікті көреді. Бірақ жалпы түрде біз сот жүйесінің қазіргі күнде жетістігін көріп отырмыз. Өйткені көп мәселелер мен өз практикамда бар, бізге келетін азаматтар бар, солардың мәселесімен біз көмек көрсетеміз. Сол кезде көп мәселелер осы әділ жаңағы біз талап еткен жүйеде шешіліп отырады. Әрине келіспейтін жақтарымыз болады, оны біз даулау арқылы ол заңның жаңағы сотқа байланысты емес, заңдағы жаңағы ситуациялық жағдайлар, заңның мағынасы, ол мүмкін мен әділдікті өзім жағынан көргендіктен болуы мүмкін. Бірақ сот жүйесі қазіргі күнде Қазақстанда жақсы әділ шешімдер шығара алатын жүйеде қойылған. Азаматтар, қоғам, заңды тұлғалар барлығы өз құқықтарын осы арқылы қорғап келеді бүгінге дейін. Бұл жалғаса береді де бұдан кейін де.
Енді тағы да бір мемлекет басшысының 1 қыркүйектегі халқына жолдауында құқық қорғау органдарын реформалау қажет деген үлкен бір ұсынысын білдірген еді. Бұл қаншалықты өзекті? Өте жақсы. Реформалар керек, әрине. Нәтижелі болу керек, ол бір уақыттық қана бір ұран түрінде болмау керек, оның әрбір айтылғаннан кейін оның нәтижесінде оның жаңағы қандай қоғамға пайдасын берді, соның барлығын қатар жүргізіп отыру керек. Құқық саласы, құқық қорғау органдары саласы, бұл үлкен бір жүйе заң саласы, ол сотпен де байланысты, ол ары қарай қоғамның өзге институттарымен де байланысты. Сондықтан құқық қорғау органдары қазіргі күнде заң тәртібі мен заң үстемдігін құқықтық тәртіпті қамтамасыз ететін басты механизм. Жерде ішкі істер органдарының қызметі, бұл жерде жаңа прокуратура органдарының қызметі айтылады. Әсіресе құқықтық реформада жаңағы ішкі істер органдарының қызметін жетілдіру, ол салада кейбір бізде қоғамда белең алып бара жатқан қылмыстармен күресудің тиімді жүйесін құру, азаматтың құқықтарын тиімді дауысын есту, олардың кез келген мәселелерін қорғай білу, оларды тіркеу білу, қоғамда белең алып бара жатқан қылмыстармен уақытында күресу, нәтижелер шығару және жаңағы халықтың әрбір азаматтың өзінің көтерген мәселесі бойынша келген мәселесі бойынша құқық қорғау органдарында, оның ішінде полиция органдарының сапалы қызметті ұсына білуі. Бұл нақты енді айта берсек, көп механизмдер, жүйе, процестер де көп. Но соның ішінде мысалы қазір көтеріліп жатқан жаңағы тергеу, сотқа дейінгі қарау мәселесінде азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын сақтау, кез келген түскен қылмыс пен қылмысқа байланысты тергеу мәселелері, мысалы жаңағы есірткі қылмыстар бола ма, отбасылық зорлық зомбылық бола ма, басқа адамдардың құқықтарына, жеке басына қатысты қылмыстардың әділ, объективті, ашық, жаңағы тиімді жүруі бола ма, тағы жаңағы салалары көп енді жаңағы іс жүргізу мәселесінде. Соның барлығында біз осы ішкі істер органдарының, прокуратура органдарының, өзге де құқық қорғау саласында қызмет ететін органдардың функцияларын жетілдіруіміз керек. Жалпы қазіргі заң сауаттылығы қоғамға не үшін қажет? Соған тоқтала кетсеңіз аға. Енді заң сауаттылығы да әрбір адам білу керек, өзінің конституциялық құқықтарын білу керек. Ата заңын білу керек. Өзінің ата заңын білу керек. Өзінің мемлекетінің құндылығын білу керек. Сол білумен қатар қоғамда болып жатқан, қоғамдағы органдардың, институттардың, өзге де белгілі бір құрылымдардың қызметін білу керек. Оған өз құқықтарын қорғай алу керек, шағымдана білу керек. Жаңағы тиісті органдардан тиісті шаралар болмай жатса, өзге органдарға да өз құқықтарын қорғау мәселесін көтеру керек. Бір сөзбен айтқанда, өзіндегі жаңағы жеке проблемасы туындаса, жеке басына қатысты мәселелер туындаса, соны қорғай білу керек, соны ұсына білу керек, соны қоғамға естірте білу керек. Тиісті барлық жаңағы жүйені пайдаланып, мысалы заң көмегін алу керек. Өзінің конституциямен берілген, жалпы өзіне берілген, өзі қажет деп санайтын құқықтар мен бостандықтарын еркін жүзеге асыра білу керек. Егер ондай болмай жатса, тиісті мемлекеттік органға ақпарат алу керек, ашық түрде барып, сұрап, ондай тіпті нәтиже болмай жатса, тиісті заңгерлерге жүгініп, кеңес алып, ары қарай сол өз құқын сол заңгер арқылы көтеріп, құқықтарын қорғау керек. Осының барлығы жаңағы әрбір азаматтың құқықтық сауаттылығын көрсетеді. Құрмет көрсете білу керек. Тек қана өзің ғана ойламау керек, қоғам болғаннан кейін бұл қоғамда өзге адамдардың да құқықтары бар, бостандықтары. Оларды да шама кеше бұзбауға сыйлап, құрметпен қарап, ол шекарадан да шықпай жүру де бұл да құқықтық сауаттылықтың бір жолы. Жақсы, жалпы қазір қоғамда белең алып тұрған заң бұзушылық деп нені айтар едік? Және мемлекет басшысы да өзі де тоқтала кетті. Қазіргі отбасылық зорлық зомбылыққа және осыған жаза тағайындау туралы. Иә, жалпы қоғамда енді дамып жатқаннан кейін, глобализация болып жатқаннан кейін ақпараттар ағымы көп, неше түрлі жаңа ақпараттар бар, ішінде пайдалы, пайдасыз, агрессиялық сипаттағы ақпараттар,
Ondan bu yerde indi qoğamda qazir kunde beling aldıtqan her türlü aytıq oladı. Onun janjağın keltirib oladı. Jañağı esirtki meselesi. Turmıstıq zorluq son bolup, sintetikalıq mesele. O kez kelgen meseleni kötürüp olup, jeke adamğa qatıstı buzaqlıqtar, qoğam memleket mülküne qatıstı buzaqlıqtar. Memleket karajatına, memleketin, halktın iyiliğine verilgen karajatlarda, büjet karajatın saqtau, talan tarajga tüsürmeu meseleleri. Ol jañağı osunday kez kelgenin aytıp olat, tipti memleketti organdardın öz kısmetin tiyanaqtı jüyeli jumıstarın atkara bilüge baylanıstı. Ну, endi qoğam dengeyinde karaytın bolsaq, onda köbinesi osu jañağı jeke azamatka baylanıstı hukuk buzuşuluklar, urup soğu, urluk kılmıstarı, odan keyin esirtkiye baylanıstı, sintetikalık zattarga baylanıstı, zorluk zombuluk, sosun jañağı jeke adamın akparat jüyesindegi, internet jüyesindegi jastarga, balalarga baylanıstı, kısım meseleler degen sıyakta. Sosun mına karşılık salanında aytsak bolot, karşı salasındagı kazirgi alayaktık. Akbarat salasındağı jañağı tipte jañağı karşılık piramidaların kısmeti. Sonun bärin kez kelgen salanı alıq boladı. Ol her salanın özünün bir zañnın şegi bar, sodan awıt deytin tustarı boladı. Sonuqtan memlekettin zañ salası, onumen tikelei jumıs jasaytın hukuk korgoo organdar, memlekettik organdar osı salada öz sferasın baqılauda ustau kerek. Sol saladagı sosun ödep bara jatkan, qoğamnın bir burulup bara jatkan, mädeniyeti bolup bara jatkan қоғамның бір жаңағы қажеттілігі бұрып бара жатқан салалардың шегін анықтап отыру керек. Сондықтан олар көп болуы мүмкін. Ал енді жаңа зорлық-зомбылыққа байланысты дедік қой, отбасындағы. Енді отбасындағы зорлық-зомбылық әрине қазір күнде жаңа белең алып отыр. Енді тарихты қарайтын болсақ, өзіміздің ата-баба дәстүріміздегі жаңағы институттар әлсіреді болады қазір кезде. Adamlardan individualizmi basın, psikologlar, psikologlar aytat, her bir adam, er men ayeldin arasındağı bir-birine degen kelisimnin azayu, nemese bala meselesindeki jağdaylar dep. Endi kazirgi zamanın talab özünün nesin koyup otur, sonduktan otbasında jiye kezdesip jatır. Ökünşke oray bukaralık akparat kuraldarından estip jatamız, jañağı otbasında жаңағы біреуінің қаза болу, әйел адам ұрып соғу, оның бәріне жол бермеу керек. Қайткен күнде мемлекет осы салада заңды күшейту туралы талап қойған. Жалпы қылмыстық заңнамада бұл баптар бар, жаңа адамды ұрып соғу, адамды өлтіру деген баптар. Енді біз мына салада отбасы мәселесінде осы мәселе ушығып бара жатқаннан кейін арнайы мүмкін қылмыстық заңдарда қарау мәселесі, оны тергеу мәселесін жетілдіру, мүмкін жаңағы отбасындағы зорлық-зомбылыққа байланысты арнайы профилактика шараларын жетілдіру қарастырылуда. Енді бұл жердегі қиындық, біз енді отбасындағы зорлық-зомбылықты жеке бап ретінде қарастыра қоймайтын шығар. Қылмыстық кодексте оның барлығын біріктіріп, адам өлтіру, жаңағы ауыр соғу деп қарастырамыз. Бұл жерде тергеу мәселесі, соларды ашу мәселесі, соны жүргізу мәселесінде қиындықтар бар. Сондықтан қылмыстық заңнамадағы сол мәселелер жетілдіру керек. Өйткені қазіргі жағдай бойынша құқық қорғау органдары отбасында конфликті болғанда, шақыртумен барғанда көбінесе сақтанып аяғын тартып ұстайды. Өйткені отбасында аяғасынан бітімге келеді, өздері татуласа қалады, оны ары қарай ушықтырғысы келмейді. Сондықтан құқық қорғау органдары ары қарай істі жүргізуден кішкене сақтанып істейді деп ойлаймын. Ал енді қазіргі жағдайда бүйте беретін болса, бұл салада арнайы бір тактикасы, методикасын қалыптастырып, мүмкін соны дұрыс тергеу, соны дұрыс жолға қою, ісін ашу, ары қарай соның нәтижесін жеткізу, әйел адамға қол көтеруін тоқтату, балаларға зорлық көрсетуін тоқтатуын кішкене бір тетіктерін жасау керек заңдық тұрғыдан, соны жетілдіру керек. Жақсы. Жалпы Мұхтар мырза, өзіңізге арнамызға келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз, уақытыңызды бөліп. Енді осы біздің қалалықтарға, жалпы Абай облысына айтар таңғы тілегіңіз болса, мархабат. Енді қалалықтарға, азаматтарға тек қана жақсылық тілейміз. Әр таңдарыңыз, әр күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Енді әр қоғам болғаннан кейін жаңағы жұмыстар жүреді. Сол жұмыстарымыз, бастамаларымыз сәтті болсын, нәтижелі болсын.
жанагы коомду мемлекетибизди дамытатын эңбек этүүчү, ошо үлүс кошотун ар бир кала, ар бир азамат. Ошондон ар иштериңиз берекелүү болсун.